көп адамдар намаз бастай алмай жүрген себебі намаздың парыз екенін білмеуі мүмкін. Алла Тағаланың парыз еткенін білмеуі мүмкін. Немесе кей кезде мынандай ойлар болады. Мысалы, семьяда бір адам ұстану керек екен осыны. Бір адам осы семьяда ұстану керек екен ғой деген сияқты сөздер айтылып қалады. Оның ар жағында сол намаздың парыз екендігін білместік жатыр. Немесе намаздың пайдасы мен артықшылығынан хабарсыз болып жатады кейбір кісілер осы туралы. Тілге тиек етсеңіз бір сөз. Енді намаз Алла Тағаланың Құранда адам баласына өзінің құлдарына фарыз етілген, әмір етілген бұл міндет. Күніге 5 уақыт намаз оқу әрбір мен пендемін, мен мұсылманмын деген адамның Құдайдың алдындағы оқуы қарызы. Алла Тағала Құран Кәрімде бір қатар жерлерде намаз оқыңдар деп әмір етеді. Бұл әмір етілгеннен кейін оны орындау борыш болады. Яғни намаздың бұл Алла Тағаладан келген адам баласына бұл миғраж оқиғасынан бері келінеді. Намаз қазіргі таңда адам баласының санасына, ақылына өте бір жеткілікті бір нәрсе. Өйткені Алла Тағаланың Құранда тікелей фарз етілгеннен кейін мен мұсылманмын деген адам, жаңа сіз айтқандай, бір үйде бір адам емес, бір үйдегі балаға жасына толған еркек пен әйелге намаз оқу болады. Оқу керек. Бұл намаз жаңағы тек қана мына адамдарға парыз емес, жындыға, ақыл есі жаңағы айлған адамға, және содан кейін жаңағы кішкентай жас сәбиге, оның сыртындағы деген еркек пен әйел адамға оқу ол борыш болады. Намаздың артықшылығы, намаздың пайдасы қоғамға. Енді намаздың артықшылығы қоғамға пайдасын айта кететін болсақ, Алла Тағала Құран Кәрімде айтады, намаз бұл бүкіл жаманшылықтан тыяды дейді. Яғни жаманшылық деген не деген сөз? Жаманшылық деген сөз жаңағы өсектен, біреуді ғайбаттаудан, артынан сөз айтудан, жаңағы көре алмаушылықтан, қызғаншақтан дейді, исламда болған хасад деп айтады. Осындай жаманшылық әрекеттен намаз тыяды. Жаңағы көршіңе зиян беруден, немесе бір ұрлық жасаудан, және жолаушы кетіп бара жатқан уақытында біреуге көлігімен зиян беру, бұның барлығыдан осы намаз тосады. Егер адам баласы намазын толықтай орындайтын болса, жаңағы нәрселерден тыйылады. Демек, бұл жерден түсінген мағынамыз, кімде кім 5 уақыт намазды толықтай оқитын болса, бүкіл жаманшылық атаудан тыйылады деген сөз. Яғни адам бір рухани, адами жағынан кемелдене түседі, тәрбиелі бір тұлғаға айналады дейсіз ғой. Ал енді Сәкен аға, ең алғашқы намазыңыз есіңізде ме? Қалай келдіңіз намазға? Әсеріңіз қандай? Енді ол осы қазір мына өте жақсы тема болып отыр намаз деген. Енді бұл намаз әуелі пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам хадистерінен көп естіп біліп жүрміз, жұмақтың кілті. Ал енді намазға келу қиын екенін мен де мойындаймын. Себебі бастадық әр кезден. Бастаған кезде сайтан санаңа мініп әр нәрсені тықпалайды. Әлі жассың, сен әртіссің, саған керегіне кейін үлгересің ғой деген сияқты. Соның бәрін Аллах Тағала, мен 40 жасқа келген кезде Алла менің жүрегіме иман берді. Содан кейін сол барлық харамнан түгел тыйылдық, темекі арақтан 40 жасында. Содан кейін күні түні Алладан шамамыз келген, шарқымыз келгенше тіліміздің байлығымен Алладан дұға қып күнде сұрап жүрдік. Алла тура жолыма бастай көрші, қор қылмашы басымызды. Сонымен Алланың қабыл болған дұғамыз иман келді жүрекке. Содан кейін намазды қалай бастадық? Мен жаңағыдай кейбіреулер айтады, таң намазын оқып қана болып жүрмін, әсте әсте кейін көбейтемін дейді. Мен олай істеген жоқпын. Кез келген дүние бастадың ба, толық болу керек. Мен өзім 5 уақыт намазға бірден келдім. Жаңағы осы көпшіліктің құлаған алтын сырға, жаңа біреу айтады жаттай алмаймын, біреу айтады уақытым жоқ, біреу айтады тағы бірдеңе. Дәл қазіргі заманда қолымнан келмейді деп айту енді күнә. Бәрі тұр. Қазір жай бала алдында бәрі тұр. Жай намазың да бәрі, кітабың да қазақшасы да, қай тілде оқығың келеді. Сол кезде мен қалай бастадым? Үлкен қағазға, форматтың қағазына жазып алып, ірігіп тұрғанда бойың тік тұрып тұрғанда көзің жететіндей ірігіп оқып алып, жазып алып, соны көзіміз жетіп оқып, сөйтіп жаттадық. Одан намыстанған жоқпыз. Аллаға бізден керек дүние сенің ниетің, Алланың құлы болғың келгендігің, сонда намазды мойындап соған талпынғандығың. Алла Тағала сен маған қарап бір қадам бассаң, мен саған қарап жүремін дейді екен. Біз өзіміз талпынуымыз керек, арын Алла өзі көтеріп кетеді, жеңілдетші береді. Намазды қиын деп айтқанды мен түсінбеймін қазір.
ol endi men aytar edim bir sözben ol endi bir kichkine adam yer çektigi sanagan kim kirgen abden şeytanın isi sodagin jağağı qazaq elik içine yerin çektik qanımızğa bitken ertem ülgürem qoy degen olay emes. Misal üçin biz bugün inşallah töşek barıp çatamız tañertem turamız oturmaymız bir Allah gana bilet. Ertenge qaldıratın isi emes. Aytpasa adam jağağı mına imam bawırım aytqanday aql esin sanan durs pa kemeletten astın ba parz bul mindet bul kadimge isteyim ba istemeyim ba de bul aqılğa salıp jağağı talantarı talqınanğa salatın dünya emes bul bul buyruq. Her Allah'ın moyunda men Allah'ın kulumun Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimdeki her bir Müslümanga bul mindet talantarışa jatpaydı. Soytpaqşı men körümendir çağırar edim. Ertenge kaldırmağınızdır. Bu namaz degen canı rahatı, tänı rahatı. Çay namazın üstüne çıkan kezde közünüzü jaksı keledi, jüreğiniz jılaydı. Sol bağıtta etirak seydin senken deyim, her bir kazak. Ağa, en alğaşkı namazınız esimde mi? En alğaşkı okkanım sol erine esimde. Jana kağızğa qarap, işten tolqıp jılap durdum. Osıgan jettim ba, jetpedim ba, dep. Men bulay tüsündüm. Hadislerde kele degen, Allah tağala aytat deydi. Мен сендер қызығып жүрген қызылды жасылды дүние мен үшін шыбынның сынған қанаты құрлы қадірі жоқ. Бере берем қалағаныма. Оның дініне қарамаймын, тіліне қарамаймын. Бірақ иманды өзім таңдап, таңдап сүйген құлыма берем дейді екен. Мен сонда Алланың сүйген құлы болдым ғой деп жыладым. Алланың маған назары түсті. Мен Алланың сүйген құлымын деп шексіз. Мен сонда Алланың сүйген құлы болдым ғой деп жыладым. Алланың маған назары түсті. Allah'ın sevgilini de şeksiz. Bak, bereketli. Esimde. Dal bugünkü de esimde. Tur osı sözdü aga köp adamlardan esittim de. Köp adamlar o alğaşkı namazında älge bir köpten sağınıp bir kavuşkan kezde jılaydı ğoy. Tapkan kezde. Ömirdeki en qımbat dünyamı tapkan sen bolasın da. Mısalı men sol jıldarı bağana qarap otsam anau özümnin kündeliklerim bar sonun betine jazıppın birinci betine. Mana ömirdeki en ülken jetistigim Allah'ını tanıganım. Сол жылдары жашып. Сойтпаш бұдан үлкен бақыт жоқ бауырлар. Намаздан үлкен бақыт жоқ. Бұл жұмақтың кілті қолымызда иншалла. Мына өмірдегі ең үлкен жетістік Алланы таныған деп. Сол жылдары жашып. Сойтпаш бұдан үлкен бақыт жоқ бауырлар. Намаздан үлкен бақыт жоқ. Бұл жұмақтың кілті қолымызда иншалла. Тамаша. Бәрекелді. Енді намаз айтады ғой. Намаз адам баласын жақсылыққа жетелейді дейді. Адам баласының қабірге де түскен уақытта ең алғашқы сұралынатын осы намаз. Намазымыз толық болса ар жағы бәрі жеңіл болады иншалла. Бәрекелді.